Елге оралсақ, ашық пандемия жағдайында бизнесті сақтап қалуға мүмкіндік беретін бірден-бір жоба. Сондықтан оған біздің өңірді де қосуды сұраймыз. Қостанайлық кәсіпкерлер осылай дейді. Әзірге бұл пилоттық жоба Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларында жүзеге асырылып жатыр. Қостанайда қазір қоғамдық тамақтан орындарын жұмысына рұқсат берілгенімен караоке бар, боулинг тәрізді ойын-сауық орындары әлі жабық. Бір жылдан бері тұрақты табыстан қағылғандықтан кәсіпкерлер шығынға батып, жұмыскерлерін де барынша қысқартқан. Сондықтан олар ашық жобасын аймаққа енгізу туралы Атамекен кәсіпкерлер палатасына хатта жазған. Атамекен ар жағында енді жоғарыға хат жазып, бізге де осы пилоттық вариантқа көшіретте болеміз. Пилоттық вариантта біз сол екінші этапқа кірсек деген біздің өзіміздің үмітіміз ғой. Бір жылдан бері жұмыс істемеу ол өте қиын. Мысалы, менің өзімде 47 адам болды өзімнің қарамағымда. Қазір 6 адам қалды. Қалғандары ешқандай жұмыс істеп жатқан жоқ.